Шымкент қаласында коронавирус жұқтырған тағы бір жағдай тіркелді. Науқас осыған дейін індет жұқтырған азаматпен жақын байланыста болғандықтан оқшауланған болатын. Зертханалық сынамалар нәтижесінде диагнозы нақтыланды. Қазіргі таңда науқасқа қалалық жұқпалы аурулар ауруханасында бекітілген хаттамаға сәйкес ем жүргізілуде. Бүгінде Шымкентте COVID-19 инфекциясымен жалпы 20 адам тіркелген. Шымкент қаласының төтенше жағдай жөніндегі штабы мәлімдеді. Жалғастырамыз. Бүгін Шымкентте COVID-19 белгісімен тағы 5 адам тіркелді. Бұл туралы қалалық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Айгөл Бекбауова арнайы мәлімдеді. Бұл науқастардың барлығы 5 сәуір күні індет айнықталған 24 жасар азаматтың отбасы мүшелері. Індет жұқтырған азаматпен тығыз байланыста болған жанұя мүшелерінің барлығынан дер кезінде вирусқа байланыста сынама алынып оқшауланған болатын. 6 сәуір күні 5 адамның сынамасы оң нәтиже берген. Вирус жұқтырғандар қатарында 24 жасар азаматтың әкесі, анасы, ағасы, әйелі және баласы бар. Бұл тұлғалар қалалық жұқпалы аурулар ауруханасында бақылауда болған. Десек те, осы азаматпен байланыста болған тағы 75 азамат анықталған. Естеріңізге сала кетейік, дерт жұқтырған азамат пойызда жолсерік болып жұмыс істейді. Ол жұмыс кезінде қауіпті вирусты 7 айлық науқастан жұқтырған. Қазіргі таңда COVID-19 вирусын жұқтырған отбасы мүшелеріне қажетті ем-дом жасалуда. Олармен байланыста болған азаматтар оқшауланған. Тұлғалар қалалық жұқпалы ауруханасында бақылауда болған. Инфекция анықтау бойынша жүргізілген зертханалық зерттеулерді COVID-19 сынамасы оң нәтиже көрсетті. Науқастардың барлық қажетті емін алып, қазіргі таңда жағдайлары қанағаттандырылды. Науқаста байланыста болған 75 азамат оқшауланып, медициналық бақылауға алынды.